Нурсултан Назарбаев халқа жолдауында Қазақстан мен Ресей арасындағы қарым-қатынасты мемлекетаралық байланыстың үлгісі деп атаған. Ал Ресейдің кейбір аймақтарымен ағайындық қарым-қатынас қалыптасқан. Осындай аймақтың бірі Шешенстан. Грозный қаласындағы ең ұзын көшелердің бірі Нұрсұлтан Назарбаевтың есімімен аталған. Мұнда елбасының Қазақстан мен Шешенстан арасында мәдени және экономикалық қатынастардың дамуына қосқан үлесін айрықша бағалайды. Бүгінде Грозный зәулім ғимараттармен, әсем мешіттермен танымал. Алайда екі жойқын соғыстан кейін бұл шаһардың тас талқаны шыққан болатын. Сол кезде алғашқылардың бірі болып бауырлас Қазақстан көмекке қол ұшын созған еді. Мына ғимаратты жергілікті тұрғындар Қазақ үй деп атайды. Ол Қазақстан үкіметі бөлген қаражатқа салынған. Үйінділер арасынан тұңғыш бой көтерген осы тұрғын үй халықтың бейбіт өмірге сенімін нығайтқан еді. Төбесі киіз үй кейпінде жасалды. Осы бес қабатты үйді Назарбаев жарлығымен салған. Егістерді біз ұмытпаймыз. Халқымыз арамыздағы достыққа риза. 2010 жылы Қазақстан мен Шешенстан арасындағы достықтың нығаюына қосқан үлесі үшін нөмірі бірінші Ресейге Нұрсұлтан Назарбаевтың есімі берілген. Бұл республикадағы ең үздік мектептердің бірі. Я думаю, много причин. Білім ордамызға Назарбаев есімін берудің себебі көп. Үнемі сынып сағаттары мен түрлі шараларды өткізіп, Назарбаев Қазақстан туралы әңгімелейміз. Осындай дәстүріміз қалыптасты. Халықтар фестивалінде ылғи Қазақстанды көрсетіп жүрміз. Қыздар мен балаларымыз қазақ киімін киіп, қазақ тілінде өлең айтады. Қазақ астарында дайындаймыз. Тіпті қазақ еліне арналған мұражай ашу жоспарымызда бар. Грозныйда Қазақстан мен достығын еске салатын өзге де жерлер бар. Соғыстан кейін еліміз республикаға жаңа өмір бастауға көмектен айыған жоқ. Бақыт Топтаева, Дана Нұржан, Александр Любителев, Хабар 24, Ресей.